Астана әкімдігі мен қалалық прокуратура аяқталмаған құрылыс нысандарының жәрменкесін өткізді. Оған ел аймақтары мен шетелдерден келген 70-тен астам инвестор қатысты. Үлескерлер үмітінің үзілмеуіне сеп болған шараға тілшіміз Фариза Мұсағызды қатысып қайтты. Жәрменкеге 21 құрылыс нысаны ұсынылып, демек Астанадағы 2000-нан астам үлескердің мәселесі шешілуі мүмкін. Бұл үйлердің тарихы әртүрлі. Мәселен, біреуінде құрылыс 2014 жылы тоқтаса, енді бірі 2006 жылдан бері сол күйі тұр. Ал салымшыларды сан соқтырып кеткен құрылыс компаниясы басшылары болса, бүгінде темір тордың ар жағында отыр. Құрылыс компанияларының басшыларына қылмыстық іс қозғалған. Көбісі қазір сотталды, бүгінгі уақытта 29 адам сотталған, үлескерлердің ақшасын орлаған үшін 21 нысан болғаннан кейін, оның нақты бағасын айталмай, примерно 10 миллиардтан асады. Бүгінгі шараға 70-те инвестор қатысты, арасында өңірлік құрылыс компаниясының басшылары да бар. Жиналған кәсіпкерлерге жобалар жеке таныстырылып, бос алаңдар жер телімдері көрсетілді. Мәселен, осында жәрменкенің бірі арқылы Асылхан Төлеповтың компаниясы құрылысы тоқтап қалған Байтау тұрғын үйін жалғастырып салып жатыр. Оның 200 пәтердей нелер бар, пәтерлер бар. Сол екі этажда тоқтап қалып, қазір нелерін, қағаздарын, жер мәселелерін бәрін шешіп жатырмыз. Шара осымен 4-ші рет өткізіліп отыр. Алдыңғы үшеуінің де нәтижесі бар. Астанадағы құрылысы бітпей тұрған 6 тұрғын үй кешеніне инвестор табылды. Фариза Мұсақызы, Еркінжан Керімжан, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық арнасы.